құтты бір қоянның жәрменкесіндей арасын ажыратып тұрғаны бір ғасыр уақыт пен Есіл өзені ғана. Я 19-шы ғасырдың ортасы мен 20-шы ғасырдың басында Қазақ даласындағы ең ірі маусымдық жәрменке Есілдің оң жағалауында өтетін. Енді міне араға сан жылдар салып, ақмолалық ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілер есіп аққан өзеннің сол жағалауына келді. 17 аудан мен 2 қаланың кәсіп иелері нан, ет, сүт өнімдері мен күздің тартуын көптеп әкеліпті. 75 тонна ет, 35 тонна сүт пен сүт өнімдері, 45 тонна ұн, 150 тоннаға жуық көкөніс айтпақшы, балығы мен балына дейін бар, барлығы 500 тоннаға жуықтайды. Біздің облыстың брендовый хозяйство, бренд шаруашылықтар келді. Ол мынау родина, ол нәтиже, ол дегенің айбат, ол дегенің астан өнім, ол дегенің жаңағы гормозавод. Осындай брендовый хозяйстволар келіп, өзінің продукциясын халыққа қойып отыр. Біздің жәрменкемізге келіп, мынадай біздің солтүстіктің суық табиғатына жақсылап дайындалыңыздар. Қыс алдындағы маусымдық жәрменкенің маңызы зор. Біріншіден елордалық тұрғынға сапалы азық-түлік делдалсыз, яғни қолжетімді бағаға ұсынылса, екіншіден елдегі ағайынға да тиімді. Аршалдан арнайы келген Қайрат Абжанов жәрменкеге өзі өсіп өндірген жылқы, ірі қара мен қой етін алып келіпті. Бүгінгі күнде халықтың сұранысы сиыр еті мен қой етінде. Қазір сиыр етін 1200 тонна келдім, сиыр етін, қой етін 500 килограмм қазіргі кезде. Нарықтың бағасы 1700-1800 теңгеде, халықтың сұранысы сол бағада қазір сатып отыр. Өтімі қазір жақсы мал етінің. Қыстың қамын ойлап келген қарашаның қарасы көп. Біреуі еттің тәуірін таңдап жүрсе, енді бірі картоп пен сары майды іздеп әлек. Ең бастысы сөреде самсап тұрған өнімнің бағасы көпшілік үшін тиімді. Жылда келеміз осы жәрменкеге. Ақмола облысы мол келіпті. Басым тауарлар ет екен, ет өнімдері. Бағасы нарықтан өте төмен, 1800-1700-ден беріп жатыр жақсы еттерді. Енді халыққа бұл үлкен көмек деп ойлаймын. Қазіргі қаладағы баға шарықтап тұр. Оның қасында мына халықтың қарасы да көп. Мына жерде енді жақсы малдар, ірі семіз, көзіңді тойып, бағасына көңіліміз де тойып жатыр. Ақмоланың етін көрейін деп отырмын, қасын алайын деп отырмын. Соның бәрін салыстырып отырмын. Өздерінің база біздің немен шапағатқа барып тұрамыз қой. Соның бағасы, мұйнақтың бағасын соны салыстырып отырым. Салыстырғанда бір 10% төмендеуі бар. Соған қазір мен енді сол жылқының етін енді қазақ қасысы керек қой, соны қарап жүр. Бұл күні Шығыс Қазақстан облысының өкілдері де арқаға Алтайдың тартуын арқалай келген. Қыс алдындағы қарекеттен әлеуметтік бағыттағы әрекет туындайды. Қос өңірдің елорда төрінде өткен жәрменке эстафетасын еліміздің өзге аймақтары жалғайды. Берік Қайдарлы, Бауыржан Смағұлов, Көкші ақпарат.